Қалайсың? Жақсы, өзің? Назым, танисың ба? Айша ғой екінші курстан. Барған жеріңде бақытты боламын деп емес, бақытты етемін деу керек. Мен саған отчет бермеймін, тұршы былай. Мә, мынаны жинап. Білмеймін, Жанна. Қоятын шығар. Қоймайды ол. Ол сені я өлтіріп, я мүгедек қылып қынады. Отбасы болған соң ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды. Шыда. Қайда бара жатсың, е? Қайт, тез бол. Аямаймын мен сені, ұқтың ба? Келерсің осы үйге, тез бол, қайт. Осылармен бар ғой, құда болмайды деп талай айттым. Осы сен ғой көнбей қойған. Мен сен сияқты әркіммен жырбыңдаспаймын, ұқтың ба? Мен жаңа кімге звондадым? Осы жерге келем дедім. Концерт қоймапсың, е? Позор шығар. Ей! Өзіңе, ішкеннің алдында, ішпегеннің артында. Не? Не жетпейді саған? Сонда сен үшін салон ғана ма маңызды? Не енді? Бәрі менің бақытсыздығымда. Охрана! Өзің емес пе? Сүйем, күйем, онсыз өмір сүре алмаймын деп кеткен. Өлсең сояқтан шықсын сүйегің.